15 қыркүйекке арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, бір жасаған қателікті екінші мәрте қайталаудан сақ болыңыз. Бүгінгі күні кімнің шынайы, кімнің сізді өз пайдасына пайдаланғысы келетінін байқау қиынға түспек. Ақша түсіп жатса, оны жаратуға асықпаңыз. Алдағы күндерді ойлағаныңыз дұрыс. Торпақ, таңнан бастап қызуқанды болуыңыз мүмкін. Барлық нәрсені өзіңізге жақын қабылдамаңыз. Қызбалыққа салынудың салдарынан кейбір мүмкіндіктерден айырылып қалуыңыз мүмкін. Өзгелерді тыңдай біліңіз. Егіздер, жолда абай болуға кеңес береміз. Сонымен қатар үйіңізден шығарда барлық нәрсені тексеріп барып шығыңыз. Сақтықта қорлық жоқ демекші, бүгінгі күні барынша мұқият болуыңызға тура келеді. Шаян, ерте қорытынды жасап, шешім қабылдап қоймаңыз. Бүгінгі күні кез келген жайтты, ақпаратты саралап алудың артықтығы болмайды. Асығыстыққа да салынбаңыз. Арыстан, жаңа адамдармен танысып, жаңа ортаға қосылуыңыз мүмкін. Бұл жағдайда сізге сол ортаға сіңіп кету үшін олардың қызығушылықтарын қабылдап, бір толқында болу керек болады. Егер бүгінгі күні дәл осындай мүмкіндік туып жатса, бас тартпауға кеңес береміз. Бекеш, сіз адамдарды бірден тани бермейсіз. Кейде оларды 100 жыл дос болып келе жатқан адамдай қабылдап, ағыңыздан жарыласыз. Сондықтан ең алдымен өзіңізді сыйлап, өзіңізді жақсы көруіңіз керек. Қалған нәрсе өздігінен бола жатады. Жылтырағанның барлығы алтын емес. Нағыз дос сізге қиын жағдайда көмекке келеді. Таразы, сіздің басты кемшілігіңіз жаман энергетиканы қабылдамай, оны дер кезінде анықтай алмауыңыз. Бұл күні эмоцияңызды бақылауда ұстап, жағымсыз жағдайлар орын алып жатса, өзіңіздің шотыңызға қабылдамаңыз. Тек өз жұмысыңызды жасап, тиянақтылық танытсаңыз, барлығы жақсы болады. Саршаян, сіз шынымен де сымбатты әрі тартымды адамсыз. Алайда бүгінгі күні осындай комплименттер айтқан адамдар сізге бұның барлығын шын ниетімен айтпайды. Сондықтан да өзгелердің алдап арбауына түсіп қалмағаныңыз жөн. Мерген, қабылдап қойған шешімдерді бұзамын деп әуре болмаңыз. Бұл талпынысыңыз сіздің беделіңізге нұқсан келтіруі мүмкін. Сонымен қатар бүгінгі күн күтпеген жағдайларға толы. Сондықтан да барынша төзімді болуға шақырамыз. Тауешкі, қазіргі таңда сіз бүгінде емес, болашақты ойлап та алсыз. Әрине, болашақты білу барлығына да қызықты. Алайда, қазіргі жағдайды бақылауда ұстамасаңыз, болашағыңызды қалай елестетпексіз? Соқиғыш, мұңды ойлардан аулақ болып, бүгінгі күні барынша жақсы нәрселерді көбірек ойлап, жарқын болашағыңызға сеніммен қараңыз. Сізде оны жасауға барлық мүмкіндік бар. Ақылдысыз, тәжірибеңіз мол, күшіңіз де жеткілікті. Сондықтан да тек қана алға. Балықтар, сәттілікті ұзақ күткен болсаңыз, ол қолыңызда. Бүгінгі күні тиімді сәттерді уысыңыздан жіберіп алмай, барлық оңтайлы мүмкіндіктерді дұрыс қолдана біліңіз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.